Адамзат оны қазіргі медицинадағы ең үлкен жаңалықтардың бірі. Емделмейтін аурулармен күресу және бір кездері мүмкін болмаған емдеу әдістерін шынайы үмітке айналдыру үшін жасалған CRISPR деп аталатын генді өңдеу технологиясын жасады деп сенді. Оның көмегімен ғалымдар ДНК-дағы ақауларды түзетіп, ауыр аурулардың дамуын тоқтатып, мыңдаған адамдардың өмірін сақтап қалудың жаңа жолын аша алады. Алайда, жылдар өте келе бұл емделу уәдесі өзінің шынайы мақсатынан ауытқи бастады. Медицинаның болашағын бейнелейтін дұрыс емес қолдарға түсіп, бүкіл адамзат үшін жойқын салдарға әкелуі мүмкін құпия, қауіпті және өте қауіпті эксперименттерде қолданыла бастады. Содан кейін әңгіме осы күндері Афина 1-ден ғарыш станциясына жеткізіледі. Онда осы технологиямен байланысты қауіптер бақылаудан шыға бастайды. Станцияның бортында зертханалық егеуқұйрық сол эксперименттік генетикалық өңдеу арқылы жұқтырылады. Қысқа уақыт ішінде бұрын ешқандай қауіп төндірмеген кішкентай сынақ субъектісі жан түршігерлік өзгеріске ұшырады. Оның денесі әдеттен тыс өседі, күші тез артады және мінез-құлқы барған сайын агрессивті болады. Агрессивті және қауіпті мутация нәтижесінде бұл тіршілік иесі қорқынышты бүкіл станцияға таратады және бүкіл экипажды дерлік өлтіреді. Бұл орын толығымен хаоста қалдырады. Барлық қиратуларға қарамастан, Керри жердегі басқару бөлмесіне хабарласып, құтқару капсуласына жетуге тырысқанда, оларға қиын жағдай туралы ескертеді. Алайда, ол капсуланы босатуды сұрағанда, ол қатал жауап қолдарға түсіп, бүкіл адамзат үшін жойқын салдарға әкелуі мүмкін құпия, қауіпті және өте қауіпті эксперименттерде қолданыла бастады. Содан кейін әңгіме осы күндері Афина 1-ден ғарыш станциясына жеткізіледі. Онда осы технологиямен байланысты қауіптер бақылаудан шыға бастайды. Станцияның бортында зертханалық егеуқұйрық сол эксперименттік генетикалық өңдеу арқылы жұқтырылады. Қысқа уақыт ішінде бұрын ешқандай қауіп төндірмеген кішкентай сынақ субъектісі жан түршігерлік өзгеріске ұшырады. Оның денесі әдеттен тыс өседі, күші тез артады және мінез-құлқы барған сайын агрессивті болады. Агрессивті және қауіпті мутация нәтижесінде бұл тіршілік иесі қорқынышты бүкіл станцияға таратады және бүкіл экипажды дерлік өлтіреді. Бұл орын толығымен хаоста қалдырады. Барлық қиратуларға қарамастан, Керри жердегі басқару бөлмесіне хабарласып, құтқару капсуласына жетуге тырысқанда, оларға қиын жағдай туралы ескертеді. Алайда, ол капсуланы босатуды сұрағанда, ол қатал жауап алады. Жердегі топ оның шығу құлпын ашудан бас тартады. Өйткені жауапты биотехнологиялық компания Enogen одан қашу алдында мутация үлгілерін қайтаруды талап етеді. Әйтпесе, Керри станцияда өліп қалады. Басқа амалы жоқ. Ол құрдымға кеткен ғарыш кемесінің басқару бөлмесіне оралып, 3 үлгіні алып үлгереді. Бірақ құбыжық егеуқұйрық қайта пайда болып, дәліздерді шарасыз қуа бастайды. Уақытпен жарыста Керри құтқару капсуласына сәл ғана жетіп үлгереді де, тіршілік иесі оған жеткенше қашып кетеді. Көп ұзамай ғарыш станциясы жарылып, мутантты жануар әлі де ішінде. Алайда, қашу ұзаққа созылмайды. Тіршілік иесінің зақымдануы капсулаға қауіп төндіреді және ол жер атмосферасына енген кезде құрылым өздігінен жойылып, Керриді бірден өлтіреді. Жерде біз Сан-Диего жабайы табиғат қорығында жұмыс істейтін приматолог Дэвисті кездестіреміз. Ол Нельсон, Эми және Коннорды горилла қоршауына ертіп барады. Онда ол топтың жаңа мүшесі Павоға жақындауға тырысады. Кішкентай горилла әлі де агрессивті, қорқады және жаңа ортада өзін сенімсіз сезінеді. Бірақ Дэвис оны жестау тілі арқылы тыныштандырып, өзінің тәжірибесі мен жануарлармен тығыз байланысын көрсете алады. Осы кезде Джордж пайда болады. Ол үлкен албинос горилла, басқалардан әлдеқайда үлкен және таңғажайып интеллектке ие. Ол өте ойнақы. Джордж Павоны қорқыту үшін ашуланған кейіп танытады. Бұл нәрестені үрейлендіріп, қашуға тырысады. Павоның қашып бара жатқанын көрген Джордж оның артынан жүгіріп келіп, оны құлатады. Бірақ көп ұзамай мұның бәрі жай ғана дөрекі әзіл екені белгілі болды. Джордж шын мәнінде Дэвистің ең жақын досы және оның әзіл оспақ сезімі ерекше. Осыған қарамастан, Дэвис оны ұрып соғып, Павоға жұмсақ болу керектігін еске салады. Өйткені аңшылар кішкентай горилланың бүкіл отбасын өлтіріп, оны жетім қалдырды. Осыдан кейін Дэвис Джордждан жұдырығын тигізуін сұрайды. Бірақ горилла ортаңға саусағымен жауап беріп, қалғандарын күлдіреді. Содан кейін ол ақырында осы жаңа отбасының бір бөлігі болып табылатын Павоға қамқорлық жасауға келісті. Түнде Дэвис үйіне кеткеннен кейін
керри тапқан 3 цилиндр жерге құлап түсті. Олардың біріншісі горилла қоршауына түсіп, газды шығарды. Ол осы жерден алыс емес жерде орналасқан Джорджға жұқтырды. Екіншісі орманда, қасқырлар үйірінің қасында құлап, қасқырлардың бірі ақыры затқа ұшырады. Үшіншісі ұлттық саябақ аумағындағы өзенге құлап, оны қолтырауын жұтып қойған. Келесі күні таңертең Дэвиске Джордждың өзін біртүрлі ұстағаны және аюмен бірге торға түскені туралы хабар келеді. Ол қоршауға келгенде, айуандықпен өлтірілген жануарды көріп шошып кетеді. Дэвис Джорджға жақындайды. Ал горилла аюдың өліміне кінәлі екенін белгілермен мойындайды және көп ұзамай кешірім сұрайды. Тіпті шошып кетсе де, Дэвис досының әлі де санасының бір бөлігін сақтап қалғанын түсінеді. Содан кейін Джордж орнынан тұрғанда, оның бір түнде күлкілі болып өскенін көргенде, бәрі таңғалады. Оның денесі ұзынырақ, кеңірек және ауырақ болды. Бұл өте маңызды нәрсе болып жатқанын анық көрсетеді. Көп ұзамай экипаж сол жерге құлаған контейнерді тауып алады. Ал Дэвис қоршауға шынымен не тигенін және мұндай өзгеріске не себеп болғанын түсінгісі келеді. Осы уақытта Чикагода Energen компания иелерінің бірі Бред миллиардтаған доллар жоғалтқанына ашуланды. Ғарыш станциясының жарылуы. Оның әпкесі Клэр келіп, одан тынышталуын сұрайды. Одан айырмашылығы, ол компанияның құлдырауы мүмкін екеніне қатты алаңдамайтын сияқты. Өйткені ол үлкенірек. Жоғалған ақшадан гөрі мутацияның сәттілігіне алаңдайды. Клэр Rampage деп аталатын эксперименттік жоба жұмыс істеп тұрғанын айтады. Өйткені жұқтырған тіршілік иелері күткендей әрекет етеді. Оның пікірінше, апат технологияны қуатты биологиялық қару ретінде пайдалануға болатынының дәлелі. Ол сондай ақ керриге құтқару капсуласында жіберілген үлгілерді қалпына келтіру әлі де мүмкін болатынына сенеді. Американдық метеорологиялық қоғамның есебінде үлгілердің бірінің орналасқан жері туралы хабарланғанда, Клэр контейнерді қайтару үшін дереу жеке әскери қызметті жалдайды. Кез келген адам мұны қадағалап, Energy компаниясын заңсыз эксперименттер жасады деп айыптамас бұрын. Берг бастаған әскери топ Вайомингке екінші цилиндр құлаған жерге қарай бет алды. Келгеннен кейін Берг Клэрге контейнердің қатты зақымдалғанын хабарлайды және аймақтағы барлық қасқырларды пакеттің тағы бір мүшесі Energy өлтіргенін анықтайды. Тірі қалған қасқырдың жұқтырғанын түсінген Клэр Бергке бұл тіршілік иесін өлі немесе тірі ұстауды бұйырады. Бұл арада Афина бірдегі апат туралы және Джордждың партизандардан қашып кеткені туралы хабарды естіді. Мен оқшауланғанмын. Энергеннің бұрынғы қызметкері Кейт дереу баспанаға жіберіледі. Оқиға орнына келген соң, Кейт Дэвиспен кездесіп, Джордждың қоршауынан табылған контейнерде Энерген шығарған үлгі бар екенін айтады. Дэвис оған тергеуге қатысуға рұқсат береді. Ал Кейт цилиндр ішіндегі қоздырғыш Джордждың гендерін өңдеу арқылы жұмыс істейтінін түсіндіреді. Бұл оның тез өсуіне, күшеуіне және барған сайын агрессивті болуына әкеледі. Ол бұл процесті бейтараптандыруға қабілетті антидот ойлап тапқанын айтады. Ол Джордждың қан анализінің нәтижелерін зерттеп жатыр және бұл мағынасы жоқ екенін айтады. Өйткені оның қанында оны тез өлтіретін өсу гормонының өлімге әкелетін концентрациясы бар. Ол сондай ақ Джордждың жеке басының өзгеріп жатқанын және ашуланшақ, абдырап, теңгерімсіз болып бара жатқанын атап өтеді. Бұл мутация оның өліміне әкелуі мүмкін екенін көрсетеді. Осыған қарамастан, Дэвис оны құтқарудың жолын табамын деп мәлімдейді. Кенеттен Джордж ашуланып, қашып үлгергенше торды итере бастайды. Бөлмелерге басып кіріп, қабырғаларды қиратып, жолындағы барлық нәрсені қиратады. Ол келушілер аймағына жетеді. Сол кезде полиция горилланы өзіне бағытталған қарумен қоршап алады. Дэвис оны тыныштандыруға тырысып, полицейлерден қаруларын түсіруін сұрайды. Бұл бір сәтке жұмыс істейді және Джордж досының дауысын танитын сияқты. Алайда тікұшақ атқышы есінен танып қалғанша, оған транквилизатор дарттарын атып бастайды. Осы уақытта Берг пен оның командасы орманға қарай жылжып бара жатқанда, ағаштардың арасында жылдам қозғалатын мутантты қасқырды көреді. Бұл жаратылыс енді кәдімгі қасқырға ұқсамайды. Өйткені ол әлдеқайда үлкен, агрессивті және төзімдірек. Берг атып тұрып, тіршілік иесін соқтым деп ойлайды. Сондықтан ол мәйітті іздеуді ұйғарады. Алайда, ол жерге жеткенде, ол жерден қасқырдың үлкен ізін ғана тауып, барлығын үрейлендірді. Көп ұзамай аң команда мүшелерін жойып, шабуыл жасай бастады. Бірінен соң бірі, оның адамдарының өлтірілгенін көріп, Клэр мен Бред қорқып кетті. Ол оны басқара алмайтындарын айтты. Біраз уақыттан кейін
аң аулауды жалғыз жалғастырып жатқан Берг қана тірі қалады. Ол әуеден қолдау көрсетеді. Бірақ тікұшақтың пулеметі де жұмыс істемейді. Оқ өтпейтін терісі бар аңға қарсы, тіпті тікұшақтың пулеметі де жұмыс істемейді. Алып, қасқыр құбыжықта өте биікке секіруге қабілетті және көп ұзамай тікұшақты жойып, экипаждың барлық мүшелерін өлтіреді. Бұрышта тұрып, қашып құтыла алмай, Берг соңғы рет төбелесуге тырысады. Бірақ оны жеп қояды. Бұл жаратылыс. Дэвис пен Кейт тұтқындалып, Джордж мінген ұшаққа отырар алдында агент Харви Расселмен кездеседі. Сапар барысында Рассел екеуінен жауап алып, Дэвистің армияның арнайы күштері мен бұның арнайы жедел тобындағы өткені туралы әңгімелейді. Содан кейін ол Дэвисті қорқытып жатқан 9 метрлік аңның суреттерін көрсетеді. Содан кейін ол Кейттің Energy компаниясынан 2 жыл бұрын компаниядан қатты дискілерді ұрламақ болғаны үшін жұмыстан шығарылғанын, бұл оны 13 айға түрмеге отырғызғанын айтады. Бұл жаңалық Дэвистің көңілін қалдырды және ол жеңіліп қалды. Өтірік айтқаны үшін оған сеніңіз. Содан кейін Кейт Джорджды әлі де емдей алмайтынын мойындайды. Энергетикалық кеңседе Клэр Кейтті фотосуреттерден таниды және оларға зиян келтіру үшін дәлелдер жинап жатқанын түсінеді. Бұл Кейтке қауіп төніп тұрғанын білдіреді және Клэр одан тезірек құтылмағанына өкінеді. Бұл соғыс. Содан кейін ол компанияның өсуін тоқтатуға және агрессивтілігін төмендетуге қабілетті R9 деп аталатын мутантты тіршілік иелеріне арналған үрген Дэвис үмітін үзіп, досын құтқару үшін жақын жерде құлаған тікұшақты пайдаланып, құбыжыққа шабуыл жасай бастайды. Алайда оқ атулар әрең дегенде әрекет етті. Ал қолтырауын оны жалмап алу үшін алға жылжыды. Сөйлесу және әуе шабуылын тоқтату үшін телефон тауып беруін сұрайды. Және бар болғандықтан медициналық күшейтуді сұраңыз. Бұл аймақта әлі де бейбіт тұрғындар мен сарбаздар болды. Осыдан кейін Дэвис Джорджпен бірге құбыжықтармен күресуге аттанады. Горилла құбыжық қолтырауынға күшті соққы беріп үлгереді. Бірақ көп ұзамай қасқыр оған шабуыл жасайды. Дэвис досына көмектесу үшін граната лақтырып, аңды бірнеше сәтке қуып жібереді. Содан кейін оның ойына қасқырды алып, қолтырауының аузына жақындату идеясы келеді. Жоспар орындалып, құбыжық қасқыр жан түршігерлік тіршілік иесінің аузына секіріп түсіп, оны аяусыз тістеп өлтіріп, басын жұлып алып, жұтып қойды. Осы уақытта Кейт ақыры Расселді тауып алды. Ол әуе шабуылын тоқтату үшін қажетті телефонды алып кетті. Ұрыс даласына оралғанда Джорджға қарсы құбыжық қолтырауын ғана қалды. Горилла бар күшімен күреседі, бірақ ол шаршап, жараланып, артықшылығын жоғалта бастайды. Қолтырауын оның аяғынан тістеп алған кезде Дэвис тіршілік иесінің астынан жүгіріп өтіп, мүмкін әлсіздікті байқайды. Тез арада ол граната белбеуін құбыжықтың құлағына лақтырады. Жарылыс қолтырауынды құлатады. Бірақ жаратылыс тез есін жиып, Дэвисті құйрығымен басып кете жаздады. Соңғы секундта Джордж алда болып, досын құтқарады. Бірақ соңында оны кеудесін тесіп өтетін болат шыбыққа лақтырып жібереді. Джордждың ауыр жарақат алғанын көрген Дэвис үмітін үзіп, досын құтқару үшін жақын жерде құлаған тікұшақты пайдаланып, құбыжыққа шабуыл жасай бастайды. Алайда оқ атулар әрең дегенде әрекет етті. Ал қолтырауын оны жалмап алу үшін алға жылжыды. Бақытымызға орай, Джордж тіпті жарақат алған кезде де аяғынан тұрып үлгерді. Үлкен болат шыбықты ұстап алды да, үлкен секіріс жасап, тіршілік иесінің көзіне тура ұрып, ақыры құбыжықты өлтірді. Монитордан қолтырауының жеңілгенін көргенде, полковник әуе шабуылын тоқтатуға бұйрық берді. Осыдан кейін ауыр жараланған Джордж есінен танып қалды. Дэвис оған эмоционалды түрде жақындады. Олар қоштасты. Бір сәтке горилла шынымен өліп қалғандай болды. Рассел мен Кейт оқиға орнына келеді. Ал Дэвис олардың қанша адамды құтқара алғанын байқайды. Алайда, оны таң қалдырғаны, Джордж өзінің әлі тірі екенін және мұның бәрі оның өлгендей кейіп танытқан кезекті әзілі екенін айтты. Дэвис, Кейт, Рассел және Джордж жеңілдеп, бейбіт тұрғындарды эвакуациялауға көмектесу үшін бірігіп